Бірінші бет қолын жуып алайын. О, әдемі жуып алдым. Супермаркетке барамыз. О, так. О, жуып алдым нормально қылып. Так, ол қарындасым тұрғызайын. Қарындасым тұр. Қарындасым, мама мен папа келді ғой, тұр. А, не болды? Жүр, барып бет қолын жуып кел, мен мама мен папаны көрем. Жарайды. Так, қазір маған шомылу керек, өйткені ағам неге супермаркетке баратынымызды ұмытып кетпедім екен. А, жоқ, мен айтпа, ой, бұл айту керек қазір. Так, болды, қазір шомылып ала салайын мен. Ойбай. Ой, мына жаққа шешіну керек екен ғой. Так, енді қазір мен жуынамын. Так, суды ағызбай мынауды алайын. Шашымды реттеп алайын. Так, болды. Болды, жуынып алдым. Енді қазір мынауымды киемін. Мынауымды киемін. Болды. Мен болдым, аға. А, жүр кет, қарындасым, мамаға барып келейік. Папа, мамаға барайық, жүр. Жұмысқа кетіп бара жатырмын. Кеш келем бүгін. Мамаң екеуміз кеш келеді дедік. Сендер қайда маркетке, супермаркетке барасыңдар ма? Иә, иә, папа, біз супермаркетке барып қайтсақ дейміз. А, жарайды. Ақша ана жерде тұр, сейфте. Біз кеттік. Жүр кет, болмаса барып келейік. Аха, тыныш. Аха, сендер тыныш отырыңдар. Баратын болсаңдар, бірақ кеш кеш келмеңдер, аха. Аха, мама. Жарайды, мама. Сіздер бара беріңіздер. Аха, кеттік. Сау болыңдар, балалар. Сау болыңыз, мама. Сау болыңыз, мама. Кеттім мен, ашайын сейфті. Так, мынау мамамдікі ғой, мына жерде тұр ғой. Так, мына сейф аш. Ой, не жерде сейф ашама десем. Папа айтып еді ғой. Так, тұра берсін. Онда Да, телефонмен төлей салмайық па? Телефон? Телефон бар ма екен де бұны? Жоқ, ана жақтан енді так, А, банктен төлесек та может. Сол банктен төлей салайық та кеттік. Я, жүр кеттік, ода да бар, келейік. А, жарайды, жүр кет, мен осы киімім болады. Аха, онда мен қазір шашым су болып тұр да, кептіріп алайын. Болды, кеттік. О, кеттік. Бірінші этажға түсейік. Доп, лайк басып, соларды басыңыздар. Мен обязательно көретін боламын. Еще подписаться етіңіздер. Бұл сіздерге ұнады ма? Так, тағы қандай бөлім түсірейік, достар? Кеттік. Жүр кеттік, қарындасым, барып шай ішіп алайық. Достар, тағы да бір минуттарыңызды бөлсем, сіздер жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Так, бастайық. Кет. Сен өзің машинаң бар ғой, отырсай соған, мен қызыл ғой. Жүр. Банк бар ма екен? Так, тәтеден сұрайыншы. О, тәте, банк бар ма осы жерде? Астыңғы жағын көре ғой. А, жарайды. Так, қазір ана жерлерді көріп шығайыншы мен. Е, қарындасым, ана жерде тұрады. Сол жақта магазин не жерде тұр екен ғой, сол жаққа төлей сал, жарай ма? Мен кеттім, ана астыңғы қабатты көріп кел дейді. Жарай ма? Жарайды, бара бер. Так, мен барып келейін онда. Тез, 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 тез барып келейін. Уақыт жоқ қой менде қазір. Так, қайсы еді, мынау ма? Ой, мынау ана жақ. Так, мына кеттік, барайын мен тез, тез, тез. Так, түсейін мен. Оп. О, түстім. О, тәте, осы жерде банк бар ма? А, міне ана көз алдыңда тұр банк. Қазір. О, банк бар екен ғой мына жерде. Так, о, мына жерде машиналар да бар екен. Көп машина бар екен. Так, жарайды онда. Мен банктен ақша алып алайыншы. О, ақшаны толтырып тұрып алып алайын мен. Так, так, так. Ақшаларын толтырып алмасам, атып, о, бітті. Тағы да керек болып қалатын шығар, ішіне біраз зат түседі осының. Так, өшіріп. Ақшаны толтырып тұрып алып болдық. Так, опа, салайын. Так, салайын мен. Салайын, салайын. Опа. Так, болды, мына қолыма істей салайын. Кеттім барып. Қарындасым бар екен, ол не алып отыр екен? Так, барайын. О, келдім. О, тәте, рахмет айтқаныңызға. О, болды ма, алып келдің бе? Иә, иә, тәте, кеттім мен. Оқасы жоқ балам. Так, барайын. Ей, қарындас, не алып жатсың сен? Әлі ештеңе алмадым. Бір үйде бір мынандай заттар бар деген да. Сол қазір сонда ала салайын деп жатырмын. Қазір бір ана мынаған салмай барып ана көріп келейінші. Мынаны мынаны қойып алайын ба, мына жаққа тастай салайыншы. Үйде соктар жоқ походу, иә. Сосын сок алу керек маған. Мынандайдан үшеу. Үйде өзі қаншамыз? Алу керек. Ең аяқта мындай да бар екен. Шоколадтар көп, мына жақта деген. О, мынау да бар екен. О, тағы қалдырмайтын болдық қой. Бұның бәрі қанша болады екен? Үйге көп зат алдық зат. Ана ағам ана жақта не істеп тұр екен? Мына жақта төлей берейін заттарымды. А, жоқ, ағам айтып келейін бар. Ну, тәте, мына жақта заттарым тұра берсін. А, тұра берсін. Так, о, таза кете салайын. Ана жаққа барып келейін. Мына жақта алмаппын да ғой. Мына жақтан алмаппын. Ой, бай, ол жақта тұр екенсің ғой, не істеп тұрсың? Ей, Джесси, көріп тұрмын ғой, заттар алдың ба өзі? Аяқтан алдым, мына жақтан жеміс жидектер алмадым сол. Мына жақтан не колбаса дегендерді ала салайық. Жарайды, ала салайын. Ма, сен ақшалар ұстап тұршы, толып ақша алып келдім ғой саған. Осы жерден не бар ма? Так, о, мынаны ала салайын. Так, да, алайын да барайын тез-тез. Так, барамыз, барамыз, барамыз. Қайсысын алу керек? Айтты сен тез-тез. А, мына жақта жеміс жидектерді ал, тек қана мынандайлардан, мынадан екеу аласың, мынадан төртеу аласың. А, болды, жарайды, мынадан. Так, мынадан екеу алайын. О, помидор. Так, біреу, екеу, қосып барайын. Үшеу, төртеу, как раз төртеу шығып тұр екен. Так, тағы мынандай алайын. Екеу ма, біреу ала салайын, жететін шығар. Так, сәбізден алайын. Ой. О, мынаны жасауға болады екен ғой. Так, үш жерден алайын мен. Колбасадан алайын. Колбасадан біреу аламын. Так, осындайдан да біреу аламын. Маған керек емес. О, мынадан да біреу алайын. Так, тәте, міне осы екеуі қанша болды, айта беріңіз, тәте. А, балам, так, қазір есептеп алайын. А, тәте, есептей беріңіз. Міне. Аларын сала берейін, иә, тәте? Мә, мыналардың бәрі толып кетті ғой. Қалай? Общий бәрін қосқанда сендердікін, общий бәрін қосқанда, жетпіс алты мың теңге. Өйткені бұл бізде қымбат. Түсініңдер. Аха. Оған ренжімейсіңдер ғой. А, жоқ, тәте, ренжімейміз ғой. Бәрі он мың болды. Аха, мың. Міне. Аха, болды. Үйге барайық, уже папа, мама келді ма көрейік. Я айналам, мен немді алу керекпін, мен тек қана продукты ғана емесе. Жүр онда кет, үйге мыналарды тастап келейік. Уф. Келдік қой әйтеуір. Ә, жақсы болыпты. Мен мына жақта тұрамын, сені күтіп бар, сен тасып кел бар. Жүр енді. Так. Так, не жерде столға қойып кете салайын. Ана адамда заты көп. Ақша бітетін шығар, осымен банкіміз. Барайын десе, болдың ба? Ақшаны алдың ба? Ақша бар ма? Қолымызда ұстап жүрейікші. Жүр кеттік, болды. Ох ты. Сен мені күтіп отыр, кірмесің ба? Е, кіре ме? Кіре ме не? Жүр бол. Саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? О, жаным менің, ұшақ ойнамен. Қазір шаш алатын келеді, иә? Сен біраз жылама. Мен қазір шашымда, маған қояйын ба? Ұстап жүрейін. Мына жақта бір шаш бар екен. Осыны қойып алсайын да сенен. Күшті болып жүрсің кейін. Бірақ мына жақта бір шаш бір кетті. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Не керек сізге? Не керек дегеніңіз? Шаш не қыламын да? Отырыңыз де жерге, өзім шашыңызды істеп беремін. Рахмет. Так, қазір істеймін. Маған розовый түске бояп беріңіз. Аха, қазір мен шашымды таңдап алайын. Міне осыған жасап беріңіз. Аха, бұны жасадым, енді розовый түске. Болды ма? Болды. Жарайды, бара беріңіз. Мына жақта киім бар ғой. Ну что это? Ай, мен өзім киімім қайда? Кеттік онда. Мына жақтан. Достар, мына жақта сіздерге таныстырып кетейін. Мына жақта бізде маска жасап түсіреді, өйткені бұларға түсіру керек бұлар. Мына жақта енді демалып өзің боянасың бұл жерде. Мына жақта өздері шай ішеді, өздерінің киімдері міне. Мына жақта суретке түсіп алады, именно киімдер киініп суретке түседі. Мына жерде бұл жақта мынандай не аяғындағы нелер бірдеңелер болса, соны алып тастайды. Бұлар да түсіреді. Мына жақта әжімдерді кидіреді. И не ауызды, мұрынды, міне мына жақтарда бәрі тұр. А мен қазір кіремін. Тағы да сен күтіп тұр мені. Аха, бір сағат күтемін ғой сені. Мә, адам күлгің келіп тұрмеш. Бағана бір-ақ минут қой, бір-ақ минут айналайын ау. Жарайды, бар бұл тез-тез. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізге не керек? Маған мына бояндырып берсеңіз. Аха, жарайды. Еба, бетіге бір нәрсе болып қала ма деп қорқамын мен, е. Несіне қорқасың? Әжім болып кетсе вообще болады. Мә, адам күлкім келіп тұрмеш, әжім. Қазір өзіңе әжім жасатып қоямын, түсіндің ба? Аха. Аха дедім, қазір болды. Әжім түсірмесін. Так, ең бірінші сізге қастан қандай керек? Маған қасым керек емес, қасым өзім қасым нормально. Жарайды. Көзден же. Көзден менде нормально көзім. Мұрнынан же. Менің мұрным нормально. А жоқ, нормально емес мынау. Аузыңыз ше. Мен аузымды істетіп берсеңіз мынандайға. Аха. Бояу барға да. Мына жақта сізге бетіңізге анандай керек па, әлде керек емес па? Керек емес, ол кетіріп тастаңызшы. Аха, болды, иә? Иә. А, көрме, әдемі болып шықтың ғой. Қорқа бересің, бергелейді өзіңе. Кете бар, жоқ, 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 жоқ. Мә, ақшаңды өзің төле. Мә, ұсташы, мен қазір ана жаққа барам. Күтіп отыр. Күтпеймін, кет бар. Кет бар. Уә, уә. О, міне достар, көріп отқаныңыздай осындай. Мына жақта не бұл жақта қазір көрейік не істейді. А, бұл жақта жуындырады екен. Аба, қой мынау. Екен. О, әдемі ғой. Түсіп алу керек еді. Мынаны. А, тұр, киім кие бермейші. Мына жақта да күшті. Мына жақта өзіме боянып аламын. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізге не керек? Маған мен өзім мына жақтан боянсам деп. Иә, қалыңызға бояй беріңіз. Аха. Ура, күшті. Помада. Помада менде розовый болады. Мына жақта басқа помада істей алмаймыз ба не? А, мына жақта бар екен. О, әдемі қылып істепті. Енді маған ана беттерімді істеген болар ем. Әдемі. Болды, енді духи сеуіп алайын. А, міне бітеді екен ғой. Вау, әдемі қылдым, иә? Әдемі ғой, иә? Жасады. Болды, істедім. Аха, сіздер не істейсіздер? Біз түсіріп макияждарды құртамыз. Мына жақта өзім тегін боянып алдым. Ананың ақшасын төлемеппін ғой, айтпақшы. А сіздікпен ақша қанша болды? А біз бұны, бұндай макияждарды былай отырып істесек 1000 теңгеге істейміз, а былай өзі қорықпай үйте берсе, біз тегінге істеп береміз. А, рахмет. Ама костюм алдым жұмысқа. Так, мен қазір бастап жатырмын. Біз қазір телефон жаққа келдік. Мен қазір мына жақтан телефон, мынадай телефонға қоятын алатын боламын. Так, мына жақтан қазір мен деген. О, ой, сәлем досым, мына жақта не алып жүрсің сен? А, сол мен де кигем ғой мына жақта алайын деп. А, мына жақта да бар. Ал бұл жақта не екен, е? Мына жақта, о, телефон таптым. Ой, әйтеуір таптым, а, телефонды. Өзіме алу керек пе мынаны? Мынаны алайын. Досы болады ағама. Мынаны қазір бәрін не қыламын. Так, төлеймін. Мен жақтан қоятын. Өзіме осыны енді. Осыны аламын. Ағам да түсетін шығар, иә? Әлі жеттім ғой үйге. Мама, папа келіп қалды ма екен, әлде келмеді ма? Әлі. Аналар қайда құрып кетті енді? Аналар қайда құрып кетті енді? Мама, мама, папа келіп қалған шығар, кеттік. О, мама, папа келіп қалдыңыз ба? Е, сендерді күтіп отырып қой. Иә, сендерді күтіп отырып қой. Баяғыда келіп қойғанбыз ғой біз. Достар, осымен видео аяқталды. Сау болыңыздар, достар.